Тәрбие ұрпаққа берілетін ең үлкен мұра. Ұлттық құндылықтарға, ұлттық ойындарға оқушыларды қызықтырып, қатыстыру үшін ең алдымен ұстаздың өзінен басталады. Тәрбие құндылықтары ұлттық ойындар арқылы жас ұрпақтың бойына сіңіріледі. Болашағы жарқын саналы ұрпақ қалыптастыруда бұл бір тұтас тәрбиенің маңызды бөлігі. Ұлттық ойындар баланың тек дене қозғалысын дамытып қоймай, ойлау қабілетін арттырып, шапшаңдыққа, ептілікке, тапқырлыққа баулиды. Сонымен қатар, ойын барысында бірлікке, ұйымшылдыққа, әділдікке тәрбиелейді. Ұлттық ойындар тәрбиенің де, білімнің де тиімді құралы. Біз сіздермен ойын ойнаймыз, асық ату. Бір, екі. Қандай сөз? Әке. Әке, өте жақсы. Әке қандай? Әке күшті. Өте жақсы, жарайсың, өте жақсы. Отыр. Келесі кім барады? Маша кел. Бала, келесі ойын бәйге ойыны. Сіздер тез ой асықтарды жинайсыңдар, сосын сөйлеу құрастырасыздар. Түсінікті ме? Экранға қарап, сөйлеуді құрастырасыңдар. Бір, бастаймыз. Бір, екі, үш. Мен алма Жеймін, мен алма жеймін. Отыр, өте жақсы. Келесі. барамын. Тез, тез. Балалар, келесі ұлттық ойын тақия. Бұл ойында Данил жүргізуші болады, өйткені ол тақия кейіп алды. Енді келесі ол ойнаушылардың біріне тақия. Ұлттық тәрбие алған ұрпақ ұлттың мәңгілік тұғыры. Ұлттық ойындарды сабақта қолдану балалардың сөздік қорын байытуға, тілдік дағдыларын дамытуға және сөйлеу қабілетін арттыруға тиімді тәсіл. Ұлттық ойындар арқылы оқушылардың сабаққа қызығушылығы оянып, белсенді сабаққа қатысады. Оқушылар ойын арқылы бір-бірімен жақын араласады, бірге ойнап, бірігіп жұмыс істеуге үйренеді. Олар ұйымшыл болуға, тәртіп сақтауға дағдыланады. Мұғалім ұлттық ойындарды дұрыс қолдана білсе, әр сабақ балаға қызық, әрі есте қаларлықтай өтеді. Балалар тек білім алып қоймай, қазақ халқының рухани байлығын, салтын, әдет-ғұрпын да құрметтеуді үйренеді. А. Адал. Б. Байсалды. А.